24-ші шілде күні Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінде 1,5 миллионыншы келуші тіркелген. Еске салсақ, 11-ші шілдеде Астананың математика пәні мұғалімі Экспо 2017 көрмесінің миллионыншы келушісі атанған болатын. Шілденің 17-сінен 23-ші дейінгі аралықта Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне 285,300 адам тіркеліп, орта есеппен алғанда күніне 40,757 қонақ болған. Армысыздар, эфирде Экспо 2017 хабары және оның жүргізушісі мен Жасұлан Серіков. Астана қаласындағы Экспо 2017 көрмесіне келушілердің саны күннен күнге артуда. Бүгін біз Израиль мемлекетінің павильонына келдік. Қазір сонымен танысамыз. Олардың айтуынша, тіпті балама өнерек көздерін қоқыстан да өндіре аламыз дейді. Барып танысайық. Бүгінде Израильде 200-ден астам жоғары технологиялық компаниялар бар. Олар күн, жел және биомассалық энергетика саласындағы бірегей шешімдерді әзірлеуде. Израиль мемлекеті инновациялық технологиялар саласында көшбасшы мемлекет. Экспо 2017 көрмесінде жасампаздық энергиясы тақырыбын таңдаған ел қуаттың баламалы және қалпына келетін көздер аясындағы өзінің жетістіктері мен әзірлемелерін ұсынады. Израильдіктер бұл тақырыпты кездейсоқ таңдамаған. Олар павильонда баламалы энергетика саласындағы әзірлемелер мен жетістіктердің мәні мен алуандылығын көрсетеді. Мы умеем находить энергию даже в мусорном контейнере. Израильдік павильонға келген қонақтар алдымен ғимараттың бас қасбетіндегі 12 метрлік аса зор интерактивті светодиодты LED-экранды тамашалайды. Павильон 100 адамға дейін қабылдауға есептелген. Келушілер қуат елі және жасампаздық энергия тақырыбындағы қызықты шоуларды тамашалайды. Бұл шоу келушілерді баламалық энергетика саласындағы израильдік ноу-хаудың әлеміне батырады. Осы шоу өтетін үйжай 2400 LED шамдармен және аумағы 150 шаршы метр болатын айналармен арнайы жабдықталған. Осылайша қонақтар қуаттың үздіксіз ағынын сезінеді. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысушы елдер арасында Америка Құрама Штаттары да бар. Америка павильоны энергия кеңістігі, өмір энергиясы және пост-шоу аймағынан құралған. Бірінші аймақта америкалық жаңашылдық пен шығармашылық рухты бейнелеп, алдағы күнін ең үздік идеялар мен әзірлемелерін көрсететін фильм ұсынылады. Екінші аймақта шексіз энергия көзі атты павильон тақырыбына сай әзірленген көркем шоу көрсетіледі. Ал пост-шоу аймағында қонақтарға АқШ пен Қазақстанның қарқынды дамып жатқан ынтымақтастығы туралы баяндалады. АқШ павильоны туралы толық ақпаратты сұхбат алаңына келген қонағымыздан сұрап білейік. Бүгінгі сұхбат алаңының қонағы АқШ павильонының президенті Джошуа Уолкер. Қош келдіңіз. Thank you. Thank you. Mr. Joshua, what is the theme of your pavilion? The theme of the USA Pavilion is the source of infinite energy. Given that Astana Expo is focused on future energy, we ask the question, what is the source of infinite energy? And the answer we have is, it's all of us. The United States was built on innovation. It was built on the ability to bring people together, whether it's our businesses or our communities or society. We believe that we have to come together to be able to find the infinite source of energy in all of us, between Kazakhstan and the United States. We heard there are 40 students from the America came here, and how do they spend time at the Expo? We have 40 American student ambassadors that are spending their entire summer in Astana, and they're so excited to be here. These are young Americans that are coming from all of the places of the United States, from the north, the south, the east, the west, every university you can imagine. They are really excited to learn, not just about the World Expo and about all the pavilions here, but about Kazakhstan. They spend their time learning Kazakh, they spend their time exploring the city, and even exploring this country. Many of them have favorite pavilions, they have favorite opportunities. Obviously, the Kazakhstan pavilion is everyone's favorite because you have the biggest attractions, you have so many different areas of learning. They're really becoming, in some ways, the ability to become bridges between the United States and the world through Kazakhstan. And given that the U.S. and Kazakhstan have celebrated 25 years of relations, this is the next generation that has future energy that will celebrate the future for the next 25 years and inshallah the next 100 years.
At the first time you celebrated your national day, July 1st, out of the territory of embassy. How was it in the at the expo territory? This was the first time the U.S. government and the U.S. pavilion has ever celebrated its national day outside of the embassy. We're very excited about this historic opportunity. Our commissioner and ambassador George Kroll announced this at the expo on our national day, and it really, I think, shows the level of respect and sympathy we have for not just Kazakhstan and its people, but also for the World Expo community, being able to come here and celebrate together with everyone, not just for diplomats, not just for government officials, but for all people, not just for Kazakhstani people, but from all people around the world. We invited them to celebrate together. We celebrated our cultures. We brought American music, Kazakh music together. We brought the respect from one part to the other, and we also had a parade to show all the world what America is about. It's about bringing people together, and all of our parties, we had government officials, diplomats, regular people, people here in the World Expo community. It was a great opportunity to celebrate together. Mr. Joshua, thanks for this interesting interview. Nice to meet you. Nice to meet you as well. Thank you so much for visiting us. Дәл қазір біз сіздерді Экспо 2017 көрмесіне өзінің инновациялық пирамидаларын, перғауындарын мүсіні мен папирустарын алып келген Египет павильонымен таныстырамыз. Бұл жерде сіздерді мысырлықтардың жаңартпалы энергия көздерін пайдаланудағы ерекшеліктерін, осыдан 100 жыл бұрын ең алғаш күн панелін ойлап тауып, оны Мысыр еліне қойған американдық ғалым Нобель сыйлығының иегері Франк Шуменнің суретінде көре аласыздар. Сюжетке назар аударайық. Папирустар, сфинкстер, пирамидалар, перғауындар – осының бәрі Мысыр елінің баға жетпес құндылықтарына жатады. Сондықтан бұлар перғауындар елінің павильоны көне өркениет жәдігерлеріне толы. Мысырлықтар ежелден ақ энергияның көздері жел, күн, су және жер деп түсінген. Сондықтан да халықаралық көрмеге мысырлықтар үлкен инновациялық пирамида келген. Одан бөлек Мысыр елі өзінің папирусымен де танымал. Ежелде оны жазу, сурет салу үшін пайдаланса, бүгінде ол кәдесей ретінде беріледі. Египтяне привезли статую фараона Эхнатона. Египеттіктер бір құдайға сыйынуды енгізген Эхнатон перғауынның мүсінін әкелді. Эхнатон сол кездің өзінде қуат көзі біреу. Ол күн энергиясы деп атаған. Біздің павильонда күн, жел, су, жер энергиясын пашететін пирамида орналасқан. Ал египеттіктер энергияның бесінші көзі ол адамдар деп білген. Сонымен қатар келушілер Мысыр елінің табиғи байлықтарымен танысады. Египетте мақта шаруашылығы және туризм саласы да жақсы дамыған. Мысыр жаңартпалы қуат көздерін 20-шы ғасырдың алғашқы жартысынан ақ пайдалана бастаған. Бұл мемлекет аталмыш қуат көздерін пайдалану жөнінен әлем көшбасшылары қатарында. Оған елдің географиялық жағдайы да себепші. Өйткені ел аумағының 90%-дан астамы шөлейт және жыл бойы күн жарқырап тұрады. Мысырлықтар мақта өсірумен де айналысады. Оны медицина саласында, қағаз өндіруде, парашют шығаруда пайдаланады. Бұл павильонға келушілер саны да көп. Оларды жұмбақ пирамидалар елінің ежелгі мәдениеті көбірек қызықтырады. Египетте металлургия, жиһаз өндірісі, тоқма, энергетика салалары жақсы дамыған. 2022 жылға қарай энергияның 20%-ын мысырлықтар күн, су, желден алуды жоспарлап отыр. Бүгінгі хабарымызда біз сіздерді Экспо 2017 халықаралық көрмесіне өз павильондарына келіп, әлем назарына сұнған Ақш пен Египет мемлекеттерінің павильондарымен таныстырдық. Алдағы уақыттарда аталмыш көрмеге қатысушы мемлекеттері павильондарымен таныстыратын боламыз. Келесіде жүздескенше.